22 тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, бүгінгі күні аса бір үлкен өзгерістер мен қиыншылықтар орын ала қоймайды. Алайда сіздің еңбек қорғағыңыз сізді бос қоймайды. Бұл орайда өзіңізге тесілі несібеңізді міндетті түрде аласыз. Өзіңізге күтім жасауды да естен шығармаңыз. Торбақ, бұл күні өміріңізді барынша бақытты әрі көңілдірек етуге тырысыңыз. Соңғы күндері тым көп жұмыс жасап қойдыңыз. Енді бір күн болса да өзіңізге уақыт бөліп, қалаған нәрсеңізді жасап, өзіңізді еркелетіңіз. Егіздер де соңғы кездері көп деген мәселелерді шешумен болды. Енді уақытты артқа тастап, өмірден лезет алатын сәт туды. Өміріңіздің әрбір сәтінен лезет алуға тырысыңыз. Отбасыңыз, бауырларыңыз, жақындарыңыз, мұның өзі бір үлкен бақыт емес пе? Шаян. Кейбір шаяндар шаруаларының шешімін таба алмай, әуре сарсанға түсіп, тіпті түңіліп кетуі де мүмкін. Өзіңізді кінәлай бермеңіз, мінсіз нәрсе болмайды. Бүгін болмаса, ертең дегеніңізге жетесіз. Сол себепті өзіңізді болмашы жағымсыздықтармен жазғыра бермеңіз. Арыстан, сіздің басты қаруыңыз күшіңіз емес, тіліңіз, шешен сөйлей білуіңіз. Бұл күні қандай да бір әділетсіздіктермен бетпе-бет келіп жатсаңыз, өз пікіріңізді білдіруден еш қорықпаңыз. Сіз бос сөйлемейсіз, барлығын өз орнымен және байыппен айтасыз. Екіжүзділікті жақтырмайтын арыстандар онсыз да әділетсіздікке бейжай қарамайды. Бекеш, жайдары және көңілді болуға кеңес береміз. Осы күні сізбен танысуға құмар адамдар көп болады. Ең бастысы сіздің беделіңізді пайдаланып, сізді қолжаулық қылуға ниетті адамдардан аулақ болыңыз. Осындай жағдайларда ішкі даусыңызға сенуіңізге болады. Таразы, ішіңізде қобалжу бар. Не артқа шегінеріңізді, не алға қадам басарыңызды білмейді алсыз. Қорықпаңыз, егер өзіңізге сенімді болсаңыз, қалағаныңызды жасауға тырысыңыз. Бүгіп отыру сізді тек жеңіліске ұшыратады. Саршаян, жасап жатқан нәрселеріңізді сорттаңыз. Ойланып қарасаңыз, шаруаларыңыздың арасында пайдасы шаруаларды жетерлік. Соларды қысқартып, тек маңыздыларын қалдырыңыз. Сонда ғана жасаған жұмысыңыздың тиімділігін байқайтын боласыз. Мерген, сіз нені қалайсыз? Жеңіске жетіп, өзіңізді дәлелдегіңіз келе ме? Сізге не кедергі болып тұр? Тек ішіңіздегі күмән. Сол күмәннен арылып, мақсатыңызға жетуді көздеңіз. Айналаңызда тек сізге адал болып, және өз ісін білетін адамдардың болуында қадағалап қойыңыз. Тәуешкі, кез келген жағдайда таңдаудың болатынын естен шығармаңыз. Қазіргі уақытта сізді біреу ұстап тұрғандай жағдайдасыз. Бұл мүлдем олай емес. Не жасасаңыз да өзіңізге жақын, ұнайтын нәрсені жасаңыз. Өзгенің көңіліне қарап, өзіңіздің принциптеріңізді басу ақылға сыймайтын дүние. Соқойғыш, жұмысқа бар уақытыңызды арнауды әдетке айналдырмаңыз. Жеке өмір жайлы ұмытып кеткенге ұқсайсыз. Көңіл көтеріңіз, өзіңізге тынығуға мүмкіндік беріңіз. Сонда ғана жұмысыңызда да жақсы нәтижелерге қол жеткізесіз. Балықтар, егер айналаңыздағыларға кеңес бергіңіз келсе, мұны сақтықпен абайлап жеткізуіңіз керек. Ал егер өзіңіз сенімсіз болып тұрсаңыз, мүлдем кеңес бермеңіз. Себебі, олар дұрыс болмаған жағдайда сізді кінәлі қылып қоюы мүмкін. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.